Жамбыл облысына сапармен келген парламент сенатының депутаттары Мұратбай Жолдасбаев пен Абдал Нұралиев аудандар мен ауылдарды аралап, атқарылып жатқан тірліктердің мән-жайымен танысқан болатын. Ал бүгін облыс орталығы Тараз қаласында болып, өңірдегі қуатты зауыттардың бірі қазфосфат серіктестігінің жұмысын көрді. Қазфосфат зауытындағы экстракциялық фосфор өндіретін цех ашылғалы өнім қуаты күннен күнге артып келеді. Халық қалаулылары 500 мың тонна тыңайтқыш өндіретін зауыттың болашақ жоспарларын қарап, зертханалық процесті де бақылады. Жалпы қазфосфат зауытының 2010-2020 жылдарға арналған жаңа өндірістерді іске қосу бағдарламасы бекітілген. Соның аясында міне 2 жылда 10 миллиард теңге қаржы бөлініп, жапондық фирманың қондырғылары орнатылған. Фосфор қышқылын өндіретін цехтің өніміне сұраныс артып келеді. Бүгінде зауыт 6000-дай жанды жұмыспен қамтып отырса, оның басым бөлігі жас мамандар. Сенаторлар зауыттың жұмысымен танысып, өзекті мәселелерді де назарға алды.